Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін каналымда қатпарлы ашыған қамыр жасаудың екі түрлі нұсқасын көрсетемін. Каналымда күнде жаңа рецепт, жібер балмау үшін тіркеліп қойыңыздар, достар. Ашытылып жасалатын қатпарлы қамырдың құрамын видеоның астында описание бөлімінде қалдыратын боламын, және менің каналымдағы басқа да рецепттердің сілтемелерін сол жерге жазып қалдырамын. Алдымен ашытқыны дайындап алайық. 100 мг жылы суға құрғақ ашытқымен қант тұзды қосып, араластырып, 10 минутқа көтерілу үшін қойып қоямыз. Мискаға ұнды еліктен өткізіп дайындап аламыз. Ашытқымыз 10 минуттан кейін көтеріледі. Мінекей үстіне құйып, қалған жылы суымызды қоса отырып, жайлап қамырымызды илейміз. Видеода көрсетіліп тұрғандай, жылы суды құя отырып, барлық ұнның басын біріктіріп, осындай жұмсақ қамырды илейміз. Аздап басы біріккенше осындай лопаткамен, одан соң қолымызбен илейміз. Видеода көрінбей қалыпты 3 ас қасық сұйық май құямыз. Көріп отырғандарыңыздай, осындай жұп-жұмсақ қамыр шығады. Қамырды бірнеше рет қайтарып илейміз. Қамырымыз эластичный болғанша, осылай бірнеше рет қайтарып илеп, ыдысқа салып, енді көтерілу үшін қақпағын жауып, мисканың 30 минутқа қойып қоямыз. Неге 30 минут деп айтатын болсам, бұл тыпырвей ыдысының жалпы қамырды ашты уақыты 30 минут. Осы ыдыстың ішінде қамыр 30 минутта ашып болады. Мінекей, дайын болған қамырымызды алып, оны екіге бөлеміз. Екіге бөлген себебіміз, екі түрлі нұсқа деп басында айтып өткен болатынмын. Яғни жартысын сары маймен, екінші жартысын өсімдік маймен жасайтын боламыз. Енді міне бірнеше бөліктерге бөліп шығып, күлшелейміз. Қамырдың әрбір бөліктерін қолымызбен домалақтап, осылай күлшелеп шығамыз. Барлығын осылай күлшелеп шыққаннан кейін, бұл енді ашыған қамыр болғандықтан, тағы да кішкене көтерілу үшін бетін орамалмен жауып қоямыз. Әр күлшені осылай шелпектің өлшемінде етіп дөңгелектеп, жайып қоя береміз. Мүмкіндігінше барлық осындай күлшенің өлшемі бірдей болғаны дұрыс. Барлық күлшені бір өлшемді қылып осылай жайып алғаннан кейін бірінші сармаймен жасаймыз. Яғни бірінші күлшенің үстіне тегістеп, комната температурасында еріп тұрған майды жайып шығамыз да, одан кейін оның үстіне келесі күлшені салып осылай бастырып шығамыз. Одан кейін оның да үстіне сары майды жағып, келесі қабатын саламыз. Міне осылайша барлық қабатты жасап шығамыз. Мінекей сары май салынған қатпарлы қамырымызды осылай тегістеп аламыз. Қолымызбен бастырып, жиектерінің барлығын тегістеп шығамыз. Одан кейін сары майды жағып, қамырымызды кітапша сияқты бүктейміз. Яғни төрт жағын ішке қарай бүктеп, міне осындай кітапша іспеттес қылып жасап шығамыз. Енді осы қамырымызды біз салқын жерге сақтауымыз керек. Ұзақ уақытқа сақтасаңыз, міндетті түрде мұздатқышқа қоясыз. Енді ашытып жасалынған қатпарлы қамырымыздың екінші нұсқасы ол өсімдік майымен жасалынады. Оны да бірінші нұсқадағыдай қылып осылай жайып алып, әрбір қатпарының ортасына өсімдік майын жағамыз. Мен авокадо майын пайдаландым. Бұл жерге кәдімгі сұйық майды пайдалануға болады, немесе зәйтін майын пайдалануға болады. Кез келген өсімдік майын алсаңыздар болады.
тура бірінші нұсқадағыдай барлық қатпарының арасына майды жағып, осылай қатпарларды бір-біріне жабыстырып, жасап шығамыз. Екінші нұсқадағы қатпарлы қамырымызды да қолымызбен осылай тегістеп, кітапша ретінде төрт жағынан бүктейміз. Дайын болған қамырды міне осылай қолымызбен баса отырып, кітапша қылып бүктеп аламыз. Одан кейін тоңазытқышқа қоямыз. Егер ұзақ уақытқа сақтайтын болсақ, мұздатқышқа қоямыз. Мен бұл дайындалған қамырларды кемінде бір апта сақтаймын. Сол себепті осындай замок болып жабылатын пакеттерге салып, жақсылап, одан кейін мұздатқышқа орналастырамын. Осылай қамырды орналастырып, тегістеп, реттестіріп, ішіндегі ауасын шығарып, замогын бекітіп, мұздатқышқа салып қойдым. Достар, менің рецептімді пайдаланып, үй жағдайында жасап көріңіздер, өте жұмсақ қамыр шығады.